Президенттік жастар кадр резервіне іріктеуге қатысу үшін pkrezerv.gov.kz сайтына 20036 адам тіркеліп, 1513 кандидат өтініш берген. Оның 519-ы Астана қаласынан. Резервке алынған азаматтар мемлекеттік саяси лауазымдарға А корпусының мемлекеттік әкімшілік және Б корпусының башлық санаттарына тағайындалуы мүмкін. Мақсат кәсіби мемлекеттік қызметшілердің жаңа легін қалыптастыру. Резервке жасы 35-тен аспаған жоғары білімі және 5 жыл жалпы жұмыс тәжірибесі бар мемлекеттік тілді В1 деңгейінде меңгерген Қазақстан Республикасының азаматы қатысады. Өтінім қабылдау 30 қыркүйекке дейін жалғасады. Динара Садуақасова президенттік жастар кадр резервінің бұған дейінгі кезеңінде үздік 50 үміткердің қатарына ілікті. Қазір мемлекеттік қызметтегі еңбек жолын жалғастырып жүр. Жобаның арқасында жас мамандармен танысып, әріптес болуға мүмкіндік туғанын айтады. Президенттік кадрлық резерв маған не берді деген сұраққа жауап берсем, ол тек қана жұмыс орынды табу ғана емес, резервтің артында бір үлкен әлеуметтік капитал жатыр деп айтсақ та болады. Резервке түскеннен кейін әртүрлі мемлекеттік, квазимемлекеттік ұйымдардан ұсыныстар түсе бастады. Үміткерлер 6 кезеңнен тұратын кешенді іріктеуден өтеді. Мәтіндік, сандық ақпаратпен жұмыс істеу қабілетін көрсетеді. Ситуациялық тапсырмаларды орындайды. Құзыреті бойынша бағалау сұхбат арқылы жүреді. Кейін сарапшылық комиссия мүшелерімен әңгімелеседі. Комиссия құрамына мемлекеттік органдардың басшылары кіреді. Резервке қызыққан жастар көп, аз емес. Алда келатқан ол Астана қаласы болып отыр. Үміткерлердің аты-жөндері көрсетілмейді. Олар түрлі тестері тапсырады, вербалика тест бар, сандық тест бар. Сол кезде олар камераны алып отырады. Ал енді оларды бағалайтын бақылаушылар, олар ат жөндерін білмейді. Сол проктор дегендер бар. Бір ең бір ерекше тұрған осы объективтікке бағытталған осы тәсіл. Президенттік жастар кадр резервіне үшінші іріктеудің өз жаңашылдықтары бар. Ең бастысы мемлекеттік аппараттың кадрларға қажеттілігі ескеріліп, алты салаға басымдық беріледі. Инфрақұрылымды өнеркәсіпті дамыту және сауда саясаты, агроөнеркәсіптік кешен және қоршаған ортаны қорғау, сыртқы саясат және инвестициялар, экономикалық және қаржылық саясат, цифрландыру, әлеуметтік саясат және азаматтық қоғам. Менің жасым 29-да, екі жоғары білімім бар. Осы президент кадр резервіне үміт талаптарына сай еңбек өтілім бар, сәйкес келеді. Сондықтан осы жылы өзімді қатысып, бағымды сынап көргім келді. Құжат тапсыру рәсімі оңай, өйткені бәрі онлайн. Бүгінде президенттік жастар кадр резервіне алынған 350 адамның 264-ті мемлекеттік органдар мен квазимемлекеттік сектор ұйымдарында қызмет етеді. Яғни резервистердің 75% лайықты жұмыспен қамтылды. Ал биылғы жаңа кезеңнің конкурсы 90 айына дейін жалғасады. Қорытындысы бойынша үздік 50 кандидат президенттік жастар кадр резервіне қабылданады. Рухани Асқар, Мұрат Әріпханов, Хабар 24.